бүгін біздің әңгімеміз не туралы болмақ бұл егеменділік республика күнін атадық республика күнін атап жатқан уақытта ел президенті тағы да бір жаңа бағыттың бетін ашты бұл жай ғана мерам емес бұл біздің егеменділігімізге ие болған күн Егеменділігіміз туралы декларация қабылдаған күн міне осы үлкен ұлттық мерамға айналып жатыр егемендікке біз қалай жетті, қалай қол жеткіздік жай сөзбен айтқан уақытта бізге қазіргі уақытта болып жатқан оқиғалар қазақстанның қол жеткізген табыстарының барлығысы бір оңай келіп жатқан сияқты соның ішінде егемендігіміз бар біз егемендіктің соңында не тұрғанын білеміз бе бі? түсінеміз бе яғни бұл жер асты жер үсті байлықтары қазақ ұлтының еншісіне тарихтан бұйырған біздің бабаларымыз оны осы жерді жер асты жерісті байлықтарын бізге өсиет етіп ғасырлар бойы осы үшін біздің бабаларымыз күресіп келген деген сияқты иә yeah, бізде мүмкін тағы да болашақта әңгімелер болар нақты егемендікке байланысты тұлғаларды айтуымыз мүмкін тұлғалар туралы сөз қозғауымыз мүмкін бірақ менің бүгінгі айтайын деп отырғаным осы он тоғызыншы ғасырдағы қазақ элитасы қазақ элитасының егемендік үшін қосқан үлестері солардың бірі мүмкін біреулеріңізге аты жөні таныс болар уалиханов сұлтанғазы болатұлы уалиханов деген фамилиядан біліп отырсыздар бұның шоқанға қатысы бар абылайға қатысы бар деген сияқты яғни Султан ғазы, туғанда аты оның ғазы деп қойылған бұл уәли орта жүздің соңғы ханы уәлидің шөбересі яғни оның ғұбайдулла деген ұлынан болат туады болаттан туған осы ғазы бірақ омбы кадет корпусында жүргенде оқу оқып оқ, жүрген кезінде ақ ол өзін көбінесе сұлтан деп таныстырады екен ғазы деп міне осы есім осы атау бара бара оның есіміне айналып кеткен ғазы. кейін оның ұрпақтары да сұлтан ғазы болып жазылып кеткен ғазиндар болып бірақ тағы да қайталап айтамын бұның уәлихановтар әулетіне тікелей қатынасы бар енді осы сұлтан Газға, ғазы тарихи сахнаға немесе біз айтамыз саяси аренаға дейміз қалай шықты оған себептер не болды сіздер білесіздер Уали хан қайтыс болғаннан кейін орта жүздің ханы деп қытай империясы қытай мемлекеті оның баласы ғұбайдулланы таныған оның жазған қаттары да бар Егер де, кімге Уали ханға жазған хаттар бар сіз біз сіздің Уали ә, абылайды хан деп танимыз одан кейін оның орынбасары деген дегендей біз сізді танимыз сізден кейін біз хан деп орта жүздің сіздің балаңыз уәлиханды танимыз деп бірақ 20-шы жылдардан бастап орта жүзде қазақ даласында қатты өзгерістер басталды орыс империясы орыс мемлекеті өздің тәртіптерін енгізе бастады ішкі және сыртқы округт округтар пайда болды соларғадың басына қазақ өкілдерін сайлай бастады бірақ номиналды түрде міне сонда губайдулла көкшетау сыртқы округінің сыртқы округінің аға сұлтаны болып тағайындалған бірақ бірден айта кетейік қабылдады ма осы дәрежені губайдулла қабылдаған жоқ па қабылдаған жоқ неге сонда айтатын бір мәселе егемендікке байланысты бір мәселе орыс мемлекеті осы көкшетау өңіріне келе бастағаннан ақ осы жердің жерді өзінің меншігіне айналдырғысы келді соның ішінде көкшетау қаласының тағдыры қалай шешілу керек еді орыс үкіметінің орыс чиновниктарның шешімдері бойынша көкшетау орыс қаласы болу керек гүбайдулла өзінің ұстаған ұстанымы бойынша осымен келіспеді мысалы деректерде мына ә, архив құжаттарында мынандай деректер бар біз кеше ғана сіздерден хабар алдық дейді омбы губернаторы сіздердің айтуларыңыз бойынша аға Сул... көкшетау округының аға сұлтаны болып губайдулла тағайындалған екен және де сол жердегі сұлтандардың барлығысы дауыс берген сияқты ә, дауыс берген дейсіздер енді біз екінші хатты алып отырмыз ол жерде губайдулла жоқ бір деректерге қарағанда гбаабдулла мына қорғалжын көлдерінің ішінде жүрген өзінің ағасы кенесарының жанында жүрген сияқты бұл қалай болды сіздер тез арада бізге жауабын беріңдер ол сайланды ма сайланған жоқ па келісім берді ма берген жоқ па міне жауап оқ, аға сұлтан болып тағайындалуға губайдулла үшін мәнісінде келісін бермеген сияқты Нәді, ол ары не істеген қытайға өтпек болған қытайға бара жатқан жолында тоқталған деген сияқты тоқтатылған тұтқымдалған. кейін оның әкесі қасым, ә, ағасы қасым сұлтан қасым сұлтанның жазғаны бар капцевич деген губернаторға сіздер менің бауырымды қалыпсыздар, себебін түсіндіріңдер ол не қылды бұзықтық жаса үкіметке ә, қарсы келді ма онда айтыңдар ақылдасып шешейік неге олай болды бұзықтық жасады ма онда сіздер бұл іске араласпаңыздар бұзықтығына оны оған төре болатын мен ғана менің жолым үлкен мен оның ағасымын деп міне губайдулла осылайша аға сұлтандықтан қашқақтап жүрген уақытта орыс үкіметі өздерінше бір шешім қабылдайды подполковник Губайдуланың орнына оның баласы болатты тағайындаса қайтеді сөйтіп болатты көндір... көндіріміз деп жүрген уақытта болат та көнбейді нәтижесінде әкесімен баласы тұтқындалады сөйтіп жер аударылады міне осы уақытта сақынаға аздап аздап Сұлтанға ғазы, ғазы болаттың баласы ғазы шыға бастайды он жасында әкесінен қалған айырылған деген сияқты бірақ орыс үкіметі осы жерде бір бір қулыққа барады олар болатты кешіріңіздер ғазыны өздерінің қарамағына алған сияқты яғни омбыға оқуға жібереді міне осы омбыдағы кадет корпусында оқиды кейін о омбы кадет корпусын аяқта, аяқтайды орыс армиясының офицері болады шен алады бара бара осы әскери қызметі жоғарылап лейб гвардия полковнигі деген шен бұл өте үлкен дәреже гвардия яғни патшаның сенімді деген әскер, әскери құрамы міне соның құрамында полковник дәрежесінде лейб гвардия ал ұм, 1870 мың жылдары ресей әскери академиясын бітіреді оны бітіргеннен кейін ол 1903 жылы генерал майор шенінде отставка шығады сөйтіп өмірінің соңғы уақытына дейін ол петербургта өмір сүрген петербургта қалған деген сияқты Ө, сіздерге бір осы жерде бір айтатын қызық мәселе бар орыс жазушысы бар андрей белый деген андрей белыйдың петербург деген романы бар осының бас, кейі, бас кейіпкері ретінде болуы мүмкін сұлтанғазы деген әңгіме бар бұны мысалы Шохан уәлиханов жөнінде үлкен шығарма жазған ирина стрелкова деген ақырла-қырма айтады Жарай солай болсын солай болсын енді ғазын қандай әрекеттерімен көзге түсті көзге түсе көз бастаған Өн біріншіден енді бұл орыс офицері болғаннан кейін әскери қызметін орыс армиясының құрамында өткізе өткі, өткі, бастаған өткізе бастаған және де ол туралы деректер сақталып отырған мысалы орыс губайдо полковник броневскийдің бір жазғанында ол жаңағы жоғарда айтқан ә, ә, әңгімелері айтады және де осы жерде елу жетінші елу алпыс үшінші жылдары туралы деректер пайда бола бастайды енді нақтылап келетін болсақ қандай саяси мәселені көтерді немесе егемендікке байланысты қандай көзқараста болды біріншіден осы мен тағы да бір мәселені айта кетейін мен ғубайд, ә, ғази сұлтанғази туралы айналысқаныма біраз болып қалыпты ең алғашқы рет осы сл Султанғаз, есімін мен бір марқылы арқылы естідім мінекей менің алдында міне жатыр осы құжаттың ішінде орыс жазушысы глеб успенский деген жатыр осы глеб успенскийдің глеб успенскийдің 1891 жылы русская мысль газетіні журналында переселен кочевники и русские переселенцы деген мақаласы шығады мен басында бұған назар берген жай маған берді мына жерде жатыр ол мақала осы жерде жатыр мысалы қарап шықтым мүмкін алғашыда онша қызықпаған шығармын бірақ бір күні менің қолыма асхат жұмаділдаевтің бір мақаласы түсті ол о кезде англияда оқуда жүріп кітапханадан бір құжат тапқан екен көшпенділер қоныс ә, аударушылар туралы нпк дегеннің осы русская мысль газетне журналына шыққан мақаласы соның ішінде бар сұлтанғазының есімі Успенскидің есімі бар сол жерде бірақ осы мақаланың тауып алғаннан кейін асхат жұмаділдаев сұрақ қояды сол уақытта бұл 96-98 жылда 1996 96, 98 жылдар осы сұлтанғазы деген кім екен бұл неге соған осы сұлтанғазыға успенский нпк а нпк ның соңында коншин деген орыс жазушысы тұр оны біз кейін тауып алдық мынаның ішінде мінекей суреті бар мүмкін болса кейін көрсетуге болад ә, жатыр екен николай яковлевич коншин оның бүркеме аты нпк ол да сұлтанғазы туралы әңгіме қозғайды асхат жұмаділдаев срайды сұрап отыры сұра сол уақытта кім осы сұлтанғазы деген бұл қайдан шығып отыр неге орыс қоғамының алдыңғы қатарлы мүшелерінің назарына түсіп отыр деп сөйтеді дағы коншин бұлай дейді мен мақаласы мақаласымен таныстым оның ішінде сұлтанға сұлтанғазин дегенді кездестіріп отырмын дейді және де оның көзқарастары қызық ол сол кездегі орыс үкіметінің қоныс аударуына байланысты наразылық білдіріп отыр наразылық білдіріп отырған сұлтанғазы уәлиханов қызық дейді барлығысы қолдап жатыр қолдап ал қазақтың ішінен шыққан бір азамат осы саясатқа қарсы және де қарсы емес ол былай деп айтады дейді сіздер қазіргі күнмен емес болашақпен ойлаңыздар дейді бүгінгі күні үкімет үшін пайдалы сияқты болып қорны, көрініп отырған қоныс саясаты яғни орст, орыс империясының ресей империясының ішке аудандарынан қазақ даласына қоныс аудару шаруа орыс шаруаларын бұның бүгінгі байланысты ә, бір тиімді жақтары көрініп менен, бара бара бұл үлкен саяси наразылықты тудыруы мүмкін деп міне осының негізінде жұмаділдаев сұрақ қояды кім бұл деп сөйтіп мінекей осы жылдар мен айналыса бастадым иә ең бірінші алдым қолыма успенскийдің жоғарыда айтқан мақаласы кочевники и русские переселенцы әңгіме жөнінде ақмола облыса сол уақытта орыс шаруаларын қоныс аудару және де успенский былай деп жазады осы мәселені мәселе көтеріле бастағаннан нақ, бірінші орыс үкіметінің саясатын қолдаған дейді губернатор фон таубы дейді ақмола облысының ол былай деп айтты дейді жариялады дейді үкіметтің шешімі бойынша қазақ даласына 80 мыңға жуық орыс шаруаларын көшіруге болады мен бұнымен келіспеймін дейді неге өйткені ақмола облысында бос жатқан жерлер көп біз санақ жүргіздік біздің санағымыз бойынша қазақ ақмола облысына сол кездің өзінде ақ 400, 400 мұнға жоқ мыңға жуық орыс шаруаларын көшіруге болады ал егер де олар әйелдермен бірге бала шағасымен кел келетін болса бұл санды дейді 800 мұнға мыңға болады дейді Бұны осы газет осы фон таубының мәліметі газетке жарияланады сол кездегі санкт петербурдың газеттеріне сол уақытта сұлтанғазы бірінші сұрақ қояды қайдан шықтыңыз сіз бұл қайдан алдыңыз сіз бос жатқан жерлерді қайдан таптыңыз дегенге жауап бір біз жалпы ақмола облысының жерін анықтадық көлемін анықтадық осы жерде ақмола облысында ақмола облысына қарасты жерде қанша мал басы бар қой деген сияқты жылқы деген сияқты сиыр деген сияқты бірақ біз осылардың барлығын санап санап келіп ірі қарамал ретінде есептедік дейді жылқы деген жоқпыз қой деген ірі қарамалды ұстауға мысалы осыншама жерден шөп шауға, ша, шөп шабуға болады осыншама жерді жайылым үшін пайдалануға болады сөйтіп қарап отырсақ бұл тым артық жер Өтек көп жер артық міне осы жерлерге дейді біз орыс шаруаларын көшіруге көшіруді қолдаймыз жақсы дейді сұлтанғазы ол қандай жерлер қай жерлер орыс шаруаларына қандай жерлер керек оларды кез келген жерге сіздер көшіріп әкелесіздер ме дегенге он бұл өзі жауап береді жоқ қоныс да біз кез келген жерге орналастыра алмаймыз оларға егін шаруашылығымен агородничество деген бар үйдің жанында жеміс жидек өсіру деген Сон, сонымен айналысуға ыңғайлы жерлер керек жақсы жерлер керек оны қайдан аласыздар Әбіз оны қазақтардың есебінен шешеміз қазақтар мал бағат. мал көбінесе далада жайылады олай болатын болса қазақтар ақыр, ақырын ақырын ығысып далалы жерлерге көшсе ал мынау көкшетау облысындағы әдемі деген жерлердің барлығысын орыс шаруаларына берсек деген сияқты береміз деген шешім келіп отырмыз міне осы уақытта сұлтанғазының нақты әрекеттері басталады 1891 жылы ол осы орта жүзбенен басқа жүздің бір топ қазақтар, қазақ зияларын жинап қазақтың белгілі атқамінелерін жинап патша үкіметіне барып алдынан өтуге көндіреді Қолдарына жаңағы өзінің жазған фон та қарсы жазған ойлары бар пікірлері бар хаты бар міне осы хатты апарып жеткізу керек дейді міне осы уақытта шығып жатыр есімі яғни кім бұл сұлтанғазы сұлтанғазы жоғарыда айтқан абылай ханның шөбересі деген сияқты оның немересі болаттың баласы осылай осылай орыс офицерінің шенін алған бірақ орыс офицерінің шенін алып, алып жүріп алғашқы кезден ақ жас кезінен бастап ол орыс мемлекетінің кейбір саясаттарымен өзінің көзқарасының сәйкес келмейтіндігін білдіре бастаған сияқты соның бір көрінісін біз білеміз мына бір жылдардың ортасында орыс үкіметі орта азияға шығамыз деп ташкент жақындады ташкентті жаулап алу әрекеттеріне кірісті ташкенттің төңірегінде қазақ даласындағы ташкенттің төңіресіндегі тағы да қалалар бар соның бірі әулие ата шымкент деген сияқты міне осы қалаларды жаулап алған міне осы черняев отрядының әскерінің құрамында ол өзінің ағасы шоқанмен кездеседі Шохан 1800 мың сегіз жүз қателеспесем елу жылы былай деп жазады мен бүгін орынбар ә, әулие атаға шық жолға әулие ата жаққа жолға шықтым оған барғаннан кейін ташкентке бармақшымын ташкентте, бармақ ташкентте черняевтің черняевпен кездесіп черняевтің әскерінің құрамында қызмет етуге рұқсат сұрағым келеді одан әрі қарай а ә, жоқ рұқсат сұрағым келмейді дейммен кездескім келеді дейді үйткені черняев қолы жеңіл адам сияқты шен тез алатын сияқтымын а шоқан көп жылдар бойы штабс ротмистр атағында қала берген көп уақыт бойы оған атақ бермеген ақшаның тарлығы басқасын басқасы деген сияқты сөйтіп черняевқа барған уақытта ол черняе орыс әскерінің кейбір әрекеттерін жағымсыз әректерінне назар аударады мен бір жерден оқыған едім черняев дейді кей уақытта өзінің әскерлеріне рим әскерлерінің тәртібін енгізді дейді енгізген сияқты дейді ол дегеніңіз не мысалы рим әскерлері бір қалаларды шабуыл жасап жатқан шабуыл жасап басып алған уақытта оларға үш күн бойы еркіндік беріледі екен үш күн бойы не қылсаңыз оны қылыңыз бірақ үш тәулік бітті ма сол уақыттан бастап басқаша енді ол үш, үш тәуілік тәулік өткеннен кейін сіздің жасаған қылықтарыңыздың барлығысы қиямет зорлық деген сияқты міне осындай бір үш күн болып жатқан уақытта шоқан бір сондай бір жағымсыз қылықтарды көріп черняевқа қарыс шыққан дейді тіпті біреулер айтып қалады ә, жекпе жекке шақырған екен деген сияқты солай болды ма болмады ма білмеймін өйткені қолымда ондай деректер жоқ бірақ бірақ мынау әулие атаға шабуыл жасаған уақытта енді ол кездегі қазақ даласындағы бекіністер көбінесе шымнан жасалды ғой тас жоқ қатты қоршаулар жоқ деген сияқты Жай шабуыл жасап ол қаланы алуға болады болар еді дейді бірақ дейді черняев өзінің әскеріне зеңбіректерді қатар қатар қойғызып қойып бірнеше уақыт бойы қаланы атқылаған дейді сонда қаланың адамдары яғни осылай айта беретін болсақ сұлтанғазы өзінің ағасы Шохан сияқты өзінің ағасы кенесары сияқты қазақ жері үшін қазақ елі үшін 19 тоғызыншы ғасырда бас көтеріп патша үкіметінің саясатына қарсы шыққандардың бірі солардың қатарында тұрған иә кенесары білектің күші найзаның ұшына көбірек назар аударды көбірек сенген ал бірақ оның ағасы Шохан, оның інісі ә, сұлтанғазы басқа жолды таңдаған Өркенетті жол деген сияқты оқыған азаматтар қазақ қоғамында көп болу керек олардың егізгі міндеті білім арқылы өздерінің интеллектуалы арқылы елді қорғау елдің байлығы жерді қорғау жердің байлығы жер асты жері деген сияқты міне осылайша жаңағы сұлтанғазы Олиханов менің ойымша тәуелсіздік жолындағы 19 тоғызыншы ғасырда алдыңғы қатарда тұрғандардың бір біреуі болып саналады қорытынды ретінде айта кетейік мен өткен жолы есенберлин туралы бір әңгімелер қозғап сонда айтқан едім есенберлиннің алтын орда романында бір кішкентай ғана қорытындылар бар бірақ ол қортынды кереметтің кереметі мысалы ол былай дейді машани деген би болды орта жүрді машанидің немересі болды ол оқыған аудармашы болған деген сияқты айтып кел айтады міне дейді болашақ осылардың қолында дейді қазақ даласы ә, қазақ даласында осындай оқыған адамдардың саны көп көбейіп келе жатыр осы олардың білімділігі арқылы біз озбырлық саясатқа немесе жаулап алушылық саясатқа қарсы тұра аламыз деп